Қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осылай дастарханның сәні болатын, шаймен ішкенге өте дәмді шығатын чак-чакпен хвост жасайтын боламыз. Олай болса каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Бізге керегі жұмыртқа, мен осылай 4 жұмыртқа алдым. Қолдың жұмыртқасы болғандықтан сап-сары болып дәмді шығатын болады. Мінекей, дүкеннің жұмыртқасын алсаңыздар да ештен кетпейді, күшті шығады. Үстіне кішкене ғана шай қасықтың ұшымен ғана қопсытқыш қостым да, үстінен осылай елегімізден ұнымызды өткізіп алып, жұмсақ массада нан қамырымызды илейтін боламыз. Мінекей, бір жерде нан илейміз дейміз, бір жерде қамыр дейміз, осылай жұмсақ массада қамырымыз шығатын болады. Егер тағы да бір дәмі күшті болсын десеңіздер, ванилиннің бір пачкасын қосып жіберсеңіздер, дәмі басқаша ерекше болып шығатын болады. Мінекей, салафанға салып, жарты сағатқа тоңазытқышқа қалдыратын боламыз. Жарты сағаттан кейін тыңғаннан кейін алып осылай жұқа етіп жайып алатын боламыз. Ұнды көп қоспаңыздар, әппақ болып қалады және майларыңыз күйіп кететін болады. Сондықтан ұнды көп қоспай, осылай жұқа етіп жайып аласыздар да, оның кетіріп осындай бөліктерге бөліп аласыздар. Егер кішкене жіңішке болғанын қаласаңыздар, жіңішке қып, одан да кішкене үлкейтіп жасағыларыңыз келсе, өз қалауларыңызша кессеңіздер болады. Мінекей, чак-чагымызға осылай ромбик қып, төрт бұрышты етіп, ол да өз қалауларыңыз бойынша кессеңіздер болады. Майға түскен кезде кішкене үлкейетінін ойлаңыздар. Мінекей, чак-чагымызға да, хвостымызға да осылай кесіп дайындап аламыз да, майымызды қыздырып қоямыз. Одан кейін осылай кепсерімізге салып, майымызға аунатып пісіріп алатын боламыз. Жабысқан жерлері болса, майымызға түскеннен кейін ажырап кететін болады, еш уайымдамаңыздар. Майларыңызды қатты қыздырмай, осылай біркелкі етіп пісіріп аласыздар. Чак-чагымыз біздің дайын болды. Енді хвостымызды пісіріп аламыз. Мінекей, хвостымызды да осылай жіңішке етіп кесіп қойып дайындап аламыз. Одан кейін шанышқының көмегімен осылай аунатып отырып пісіріп аламыз. Міндетті түрде пісіп шығатын болады, шикі болмайды. Екі жағында міндетті түрде аунатып, біркелкі етіп оны да пісіріп аламыз. Одан кейін қағаз төсеп, майын сорғытып аламыз да, осылай ыдыстарыңызға салып, әдемілеп қоя бересіздер. Үстінен мен қант ұнтағын септім, сол кезде дәмді болып шығады. Қант ұнтағын себу міндетті емес. Мінекей, осылай гүл тәрізді етіп, жинап, әдемілеп қойсаңыздар болады. Қант ұнтағын сеуіп, осылай қоя бересіздер, шайға сұна бересіздер, өте дәмді болып шығатын болады, бірден жеп қояды. Ал чак-чагымызға мен балды ертіп қостым, сіздер сгущенка қосып жіберсеңіздер де өте дәмді шығатын болады. Үстінен мақты немесе қара шоколад, ақ шоколад болса, оны да ұнтақтап үстіне сеуіп қойсаңыздар болады, әдемілігі үшін. Мінекей, біздің чак-чагымызда, хвостымызда осымен дайын болды. Сіздер де жасап, пісіріп, шайға сұнсаңыздар болады. Өте дәмді шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер ұнаған болса, комментарий қалдыруды да ұмытпаңыздар. Ас болсын, назарларыңызға рахмет.